2020 жылға дейін спортты серік еткен қазақстандықтардың санын 30%-ға жеткізу керек. Елбасының бұл тапсырмасы Павлодар облысында мерзімінен бұрын орындалды. Бүгінде өңірдегі әрбір төртінші тұрғын спортпен айналысады. Веложарыс, көп сайыс сияқты бұқаралық спортқа белсене қатысатын әуесқойлар қатары артқан. Аймақта олимпиадалық резервті дайындауға баса мән берілуде. Қазір облыс орталығында халықаралық талаптарға сай бірнеше спорт нысандары салынуда. Өңірімізде 5 үлкен спорт объекті салынайын деп жатыр. Ол Усолка мөлтек ауданында биатлон, триатлон парк, және де Есу каналы, сосын қаламыздың солтүстік пром зонасында ол мұз айдыны, және де жабық футбол алаңы, сосын де олимпиада даярлау орталығы.